Еттердің бәрі ілініп тұр, су сорғып дайын болды. Тамаша болайын деп тұр. Бісміллә рахмани рахим деп отын жағып, жайлап бастап жатырмыз. Бұл жердегі жылқының еті қайыңның түтініне ысталады. Сатылымға шығаратын еттерді дайындау жұмысы басталып жатыр. Ысталған еттерге тапсырысты төменде тұрған WhatsApp номері арқылы беруге болады және осы ет жайлы толық ақпаратты да сол жерден ала аласыздар. Ақтаулық оқырманым Гүлжамал ханымның тапсырысын жинап жатырмын. Бісміллә рахмани рахим деп, мінекей, осылай әр мүшесінен жиналып салынады. Фермер әженің қолынан шыққан табиғи таза өнім, кезекті партия ысталған жылқы еті Қазақстанның әр өңіріне, бұл жерде Солтүстік Қазақстан облысының Петропавл қаласы, Оңтүстік Қазақстанның Шымкенті, Алматы облысының Балқаш қаласы, Талдықорған, Қызылорда облысының Қазалысына, Жезқазған қаласына, батыстың Атырау, Ақтау, Жаңаөзен қалаларына барады.